ұлттық кеңес тек қана бір жастар мәселесі жөніндегі бір ақсақалдар кеңесі болса, әркім өзінің бір несіне орай бір кеңестер болса, иә мына сол ұлттық кеңестің шығысында осындай бір бөлімдерге бөлінсе деген ой айтамын. Сосын бәрібір замана басқа, кейбір тұстарда көп нәрсе ол ауруын жасырған өлет айтылу керек деп ойлаймын. Салмақ салмай ма бюджетке? Мынау ма? Енді бюджетке пәлендей салмақ салады деп ойламаймын, бірақ дегенмен парламентке осы нәрсені мойнына алу керек деген сіздің сөзіңізбен келісемін. Бұл мәселе маған емес, оны президент мырзаға қоюыңыз керек. Президент мырза шешім қабылдағаннан кейін біз әрине оны меніңше жоққа шығармауымыз керек. Себебі біріншіден бұл деген оның қолындағы, оның құқығындағы міндет. Екіншіден мүмкін осы кеңес жақсы бір, біз білмейтін тіпті басқа бір жақсы идея шығаруы мүмкін. Жақында жайралды ғой, сол себеппен мен ойлаймын бір уақыт болсын, содан кейін уже белгілі болады ғой. Мүмкін сіздікі де айтып жатқан дұрыс шығар, мүмкін сол бір жағынан депутаттар да оны ұйымдастыру болатын шығар деп ойлаймын. Билік сондай ақ халықпен бүгінгі күні үлкен конструктивті диалог орнатылуда. Оның үстіне бұрыннан бастап парламент те істеп жатыр ол өзі конструктивті диалогты. Сонымен қатар бүгінгі таңда басқа да билік тарапынан да бұл дүниелер атқарылып жатыр. Меніңше бұл артық болмаса кем болмайды деп мен ойдамын. Рахмет. Парламент, безусловно, может, он и является таким общественным советом, это и есть представители народа, которые могут, наверное, сказать о том положении дел, которое есть на самом деле. Но если президент предлагает работать и в таком формате, я думаю, от этого отказываться не надо. Нужно работать во всех форматах для конструктивного решения любых вопросов.